Сәлем достар, бүгін сіздермен мен Нұрғал Сәрсенбекұлы және бүгінгі тақырып вектор. Вектор деген не ол? Вектор деген ол бағытталған кесінді. Мысалы кесінді дегеніміз не еді? Кесінді дегеніміз екі жағынан шектелген түзу еді ғой. Егер осыған былай бағыт қойып қойсам, онда бұл вектор болады. Сонда бұл АВ векторы. АВ векторы болады. Түсінікті ғой, төбесіне мынандай стрелка қойып қоясың, вектор екен мағынасын білдіреді бұл. Анда стрелка. Енді AV векторы деп біз A деген ол төбесі, V деген ұшы ол. A төбесі, V деген ол вектордың ұшы болады сенде. Енді AV векторын басқаша біз кіші әріппен белгілесек болады. A векторы деген секілді. Түсінікті ғой. Басқаша былай бір әріппен, кіші әріппен белгілесе болады, немесе екі үлкен әріппен белгілейсің векторды. Енді осы векторға қатысты ұғымдарға тоқталайық. A деген ол төбесінің бөлек бір өзінің бір координатасы болады. X 1 және Y 1 деген секілді. И тағы да Z 1 болу мүмкін. Сонымен мына нәрсені айтқым келіп тұр, Z 1 деген арқылы. Яғни векторларды біз 2 өлшемде, сонымен қатар 3 өлшемде де есептер шығарамыз. 3 өлшемде деген, демек мына жақта Z деген қосылса болады болды. Яғни X 1, Y 1 және Z 1 бұл. Ол разница жоқ, сен өзің білесің. 2 өлшем болса 3 өлшем, ол есептің шартына байланысты. B деген ол не дедік? Ұшы дедік. Ұшының координатасы бізде X 2, Y 2, Z 2 болуы мүмкін. Енді общий осы координаттар арқылы біз AV векторының координатасын таба аламыз. AV векторының координатасы деген сөз, значит, V-дан A-ны азайту деген сөз. Яғни ұшынан төбесін азайтып тастайсың. X 2-ден X 1-ді азайтып тастайсың. Y 2-ден Y 1-ді азайтып тастайсың. Дәл солай Z 2-ден Z 1-ді азайтып тастайсың. Осылай біз AV векторының координатасын табамыз. Түсінікті ғой? AV векторының координатасы. Түсінікті ғой? Осылай біз AV векторының координатасын табамыз. Енді тура осылай AV векторының біз ұзындығын да таба аламыз. AV векторының ұзындығы деп біз нені айтамыз? Мысалы біз A векторының координатасы X1 және Y1 болсын делік. V деген X2, Y2 болсасын. Енді осын тауып көрелік. Мысалы бізде X, Y деген екі түрлі санақ жүйесі, абсцисса және ордината. Енді осы жерден біз X1 және Y1 деген бір нүктені тауып алайық. Мысалы мына жерде A нүктесінің координатасы болсын. Ал мына жақта мынау X2 және бір мына бір жоғары жағында Y2 деген мынандай соза салайық, ордината болсын. Y2. Y2 деген нүктелер болсын. Мынау сонда B деген сенде ұшы, A деген ол төбесі. Екеуін жалғасам, AV векторы шығып тұр сенде. Енді осы вектордың ұзындығын тауып көрейік. Ұзындығын табу үшін біз бағана X2-ден X1-ді азайттық, яғни ақта. Тура сол Y2-ден Y1-ді азайттық. X2-ден Y1-ді азайтсақ, бізде мынау ұзындық шығады. X2 азайту X1. Мысалы, мына жерге 0-ден бастап мынау X2-ге дейін бір X2 деген ұзындық, 0-ден бастап X1-ге дейін X1 деген ұзындық. X2-ден X1-ді азайтып тастасақ, онда мынау аралық шығады. Дәл солай мына жерде Y2-ден Y1-дің несі айырмасы. Яғни мына Y2-ден Y1-ді азайтып тастасақ, мына жер шығады. Енді AV векторының ұзындығын табу үшін оны біз модульге алып қоямыз. Модуль деген ол абсолют деген сөз. Оның басқаша бағаламасы, мағынасы ұзындық деген мағынаға сай. Енді осы AV векторының ұзындығын табу үшін мына екеуін сен квадраттап қосу керексің. Неге? Өйткені бұл Пифагор теоремасы. Тік бұрышты үш бұрыш шығып тұр. Тік бұрышты үш бұрыштың катетін екі катеті берілсе, гипотенузаны табу үшін екі катетін квадраттап қосасың. Сонда сенде түбір астында X2 азайтылған X1-нің квадраты плюс Y2 азайтылған Y1-дің квадраты. Түсінікті, осыны енді квадраттап қоссаң, сенде мына вектордың ұзындығы шығады. Ай, егер сенде үш өлшем болатын болса, тура мынау жағдайдай. Онда сен үшінші өлшемде дәл сол істейсің. Z2-ден Z1-ді азайтып, квадраттап қосып, түбірасын аласың. Түсінікті, AV векторын дәл осылай табамыз. Енді бұл AV векторы төбесі мен ұшы берілсе дәл осылай бейнеленеді. Ал егер ол тек қана бір әріппен ғана белгіленсе, біз оны A вектор деп қоямыз. Бір әріппен белгілесе, онда A1, A2 деп белгілеп аламыз оның координатасын. AV векторының координатасы. Мына AV векторының ұзындығын табу формуласы. Ұзындығы. Түсінікті, біз қазір ғана вектордың координатасын және ұзындығын табуды үйреніп жатырмыз. Енді A векторының ұзындығын тапқың келсе, онда сен A векторының координаттарын квадраттап, түбірасына ала саласың. A1-ның квадраты қосылған A2-ның квадраты. Дәл осылай сен есептерде есептейсің. Саған үлкен екі әріппен берілуі мүмкін, немесе бір кішкентай әріппен берілуі мүмкін. Онда сен не істейсің? Координаттарын квадраттап қосасың.
Және солай вектордың ұзындығын тауып аласың. Енді векторлардың түрлерін қарастырайық. Енді векторлардың жазықтықта или болмаса кеңістікте орналасуы соны қарастырайық. Енді векторлар бір жазықтықта орналасса или болмаса бір түзудің бойында орналасса, онда олар коллинеяр векторлар болып табылады. Коллинеяр векторлардың шартынан да екі вектор бір-біріне параллел немесе бір түзудің бойында болу керек. Егер сол векторлар бір түзудің бойында немесе параллел орналасса бір жазықтықта, онда екі вектордың координаттары сәйкесінше A1-дің V1-ге тең болады, A2-нің B2-ге және осы A3-тің B3-ке қатынастары орындалады. Дәл осы қатынастары орындалса, онда ол векторлардың бәрі коллинеяр векторлар болады. Демек, әр қатынас бір-біріне тең болу керек. Енді келесі перпендикуляр векторлар. Перпендикуляр векторларда қандай ереже бар? Перпендикуляр вектор деп бір-бірімен 90 градус бұрыш жасап қиылысқан векторларды айтады. Бұл векторлардың сәйкес координаттары берілген кезде екеуінің скаляр көбейтінсі 0-ге тең болса, онда ол перпендикуляр векторлар болады екен. Ха-ха, енді осы жерден сұрақ пайда болды. Скаляр көбейтінді деген не? Енді скаляр көбейтінді деген сұраққа жауап алу үшін ең бірінші векторларға амалдар қолданып үйренейік. Енді жазып қойыңдар векторларға амалдар қолдану. Векторларға амалдар қолдану ең бірінші қосу амалы. Қосу амалы деген не? Тыңдап отырсың ғой? Мұқият тыңдап отыр. Қосу амалы деген ол былай. Мысалы сенде А векторы берілсін. А векторының координатасы A1 және A2 болсасын. Дәл солай сенде V вектор берілсін. V векторының координаталары V1, V2 деп белгілеп қоя салайық. Енді осы векторды, екі векторды қосу деген сөз, мысалы A векторы V векторы болсын. Екі вектор осылай тұр. Екеуінің қосындысынан бізде C векторы пайда болады. Сонда A векторы қосылған B векторы тең C векторы. Қандай да бір екі вектордың қосындысынан бізде C векторы пайда болады. Енді осы C векторының координатасын табу керек бізге. C векторының координатасын табу үшін біз A мен V-ның сәйкес координаттарын қоссақ жеткілікті. A1-ге V1-ді қосасың. Дәл солай A2-ге B2-ні қосасың. Түсінікті ғой. Егер нақты үш өлшем болса, A3 пен B3 болады, оны да қоса саласың. Екі вектордың қосындысынан келесі бізде C векторы алынады. Енді векторларды қосу деген нәрсені түсіндіріп өтейін сендерге. Векторларды қосу деген өте оңай нәрсе. Мысалы қара, сен А нүктесінен шығып Б нүктесіне қарай бардың. Б нүктесінен шығып С нүктесіне қарай бардың. С нүктесінен шығып Д нүктесіне қарай бардың. Ең соңғы нүкте сен А нүктесінен шығып Д нүктесіне қарай бардың ғой. Сонда қара, А В векторына сен қосасың Б С векторын. И оған тағы да қосасың С Д векторын. И оған бұл тең болады бәріне А Д векторына. Өте қызық нәрсе, иә? AV векторынан VC векторын, CD векторын қоссаң, сенде AD векторы шыға салады екен. Бүйтіп ойланып қарасаң, мынау өлшемдерін қосып атсын, ол қалай ады шығады деген сұрақ болуы мүмкін да. Мен бұл сұраққа былай деп жауап беремін. Векторларды қосу деген сөз ол жай ғана орын ауыстыру. Біз физикада орын ауыстыру деп қарастырушы едік қой. Тура сол нәрсе мына векторларда қолданады. Мысалы мен А точкасынан тұрып В точкасына барам, В-дан С-ға қарай барам, С-дан Д-ға қарай бардым да. Демек ең соңғы нүкте А-дан Д-ға қарай орын ауысты деген сөз да. Түсінікті ғой? А-дан Д-ға қарай. Сонда векторларды қосу деген осы. А кейбір кезде векторлардың қосындысы 0-ге тең болады. Ол қалай? Мысалы сен А нүктесіне тұрсын, солай В нүктесіне бардың. В нүктесінен С нүктесіне қарай бардың. С-дан Д-ға қарай бардың. Д-дан қайтып келдің аға. Сонда бұл векторлардың бәрінің қосындысы 0-ге тең. Неге? Өйткені сен бұнда орын ауыстырған жоқсың. Сен бұнда орын ауыстырған жоқсың. Сен А-дан шығып В-ға бардың, В-дан шығып С-ға бардың, С-дан шығып Д-ға бардың, Д-дан шығып А-ға бардың. Общий бәрінің қосындысы сенде мұнда 0 болады. Сонда кейбір кезде векторлардың қосындысы 0, а кейбір кезде жай ғана орын ауыстыруды ғана белгілейді екенбіз. Түсінікті ғой. Енді осы жерден векторларды азайту деген ұғым шығады. Екінші нәрсе ол азайту. Азайту деген ол өте оңай нәрсе. Векторларды азайту ол жай ғана сәйкес координаттарын азайтсақ жеткілікті. Мысалы А, В векторларын айырмасы А минус Б. Бұл сенде қандай бір Д векторын берісін. Д векторының координатасы сонда тең болады. А-дан В-ны азайтасың. А-1-ден В-1-ді азайтып тастайсың. Дәл солай А-2-ден Б-2-ні азайтып тастайсың. Түсінікті ғой, векторларды азайту деген осындай екен. Енді келесі векторларды қостық, азайттық, қосу не екенін түсіндік. Енді біз азайтуды да түсіндік. Енді біз көбейтуді көрейік. Көбейту деген оның екі түрлі бар. Ең бірінші координаттар арқылы көбейту. Координаталары. Ең бірінші көбейтудің ең бірінші әдісі координаталары арқылы көбейту.
Координаталар аркылуу дегени окулайбыз. Мисалы, сенде А вектору берилет. А векторунун координатасы, допустим, А1, А2 болсун. Дал солай В вектору берилет. В векторунун координатасы сенде В1, В2 болсун. Энди осы эки вектордун көбөйтүнсү дегенибиз А көбөйтүлгөн Б болсо, онда алардын скаляр көбөйтүнсү дегенибиз, яны скаляр көбөйтүндүн башкача аталы скаляр көбөйтүндү. Скаляр көбөйтүү. Сынкто көбөйтүүдү тап десе, бул бирден скаляр көбөйтүү деген сөз. Скаляр көбөйтүү деген сөз ошо суракка жооп алайык энди. Алардын сайкес координаттарын көбөйтүп кошканга тең болот. А1 көбөйтүлгөн В1 кошулган А2 көбөйтүлгөн Б2. Сонда көбөйтүндү деген эки вектордун координаталарын сайкесинче көбөйтүп, алардын кошунусун айтат. Ягъни X-ка X-ти, Y-ка Y-ти көбөйтүп кошасын, ошол кезде эки вектордун скаляр көбөйтүнсүн алат экенсиз. Энди көбөйтүүдүн экинчи тасилин карастырайык. Энди келеси векторлордун көбөйтүүнүн тасили бул узундугу аркылуу көбөйтүү. Узундугу аркылуу көбөйтүү деген кандай? Мисалы, сенде А векторунун узундугу берилет. Муну булай модульге алып коёк. В векторунун узундугу сенде тоже булай модульге алып коёк. Узундугу экенин түшүндүрүү үчүн. Энди ошол вектордун узундуктары берилсе, онда сенде эки вектордун арасындагы бурчтун бурч берилүү керек. Яны 30 градус болмаса 40 градус бурчтун градустук өлчөм берилет. Энди ошол эки вектордун скаляр көбөйтүнсү деп биз мындай айтабыз. Эки вектордун узундуктары мен және олардың арасына бұрыштың косинусына көбейтінісін айтады екеміз. Екі вектордың скаляр көбейтінісі. Енді осы скаляр көбейтінді демекші, осы жақтан екі вектордың арасына бұрышты табуға болады. Екі вектордың арасына бұрыш табу үшін сен косинус арқылы табасың. Ол үшін сен екі вектордың скаляр көбейтінісін, А вектор көбейтілген В векторын, сол екі вектордың ұзындықтарына бөлу керексің. Сонда сенде мында косинус альфа шығады. Екі вектордың арасындағы бұрышты дәл осы формуламен анықтайды екенсің. А вектор көбейтілген В вектор бөлінген А векторының ұзындығы мен В векторының ұзындықтарының көбейтінісіне. Енді осы жерден мынау А вектор мен В векторының көбейтінісі дегеніне, А вектор мен В векторының көбейтінісі деген екі вектордың сәйкес координаттарының көбейтінісі А1 көбейтілген В1 қосылған А2 көбейтілген Б2. Ал А вектор мен В векторының ұзындықтары деген сөз, А вектордың ұзындығы деген сөз А1-ның квадраты қосылған А2-ның квадраты. Яғни А вектордың координаттарын квадраттап қосасың, чтобы А вектордың ұзындығын табу үшін. Біз басында қарастырдық қой, вектордың ұзындығы деген сөз сол вектордың координаттарын квадраттарын қосынысын түбірасына алғанға тең. Ал неге түбірасына алатынын сен білесің. Ал мынақта В векторының ұзындығы деген сөз ол В1-дің квадраты қосылған В2-нің квадраты. Яғни сәйкес координаттарын квадраттап қоса саласың. Енді мына формадан мына ашып жазатын болсақ тура осындай теңдік шығады екен. Дәл осылай біз екі вектордың арасындағы бұрыштың косинусын таба алады екенбіз. Сол косинус арқылы біз кез келген бұрыштың мәнін, градустық мәнін таба аламыз. Енді біз келесі осы векторлардың скаляр көбейтінісін айттық. Енді екі векторды арасындағы бұрышқа қатысты ұғымдарға тоқталайық. Енді екі вектор дедік қой бағана, екі вектордың арасындағы бұрышқа қатысты мен сіздерге қазір ереже. Басынан ба? Бірекші. Енді балар қарандар, екі вектордың арасындағы бұрышқа қатысты мен сіздерге қазір ережелерін айтамын, сол ережелерін жазып отырыңдар. Ең бірінші мысалы, екі вектор берілсін, А вектор және В вектор. Мынау координаттары А1, А2, В1, В2. Осы екі вектордың арасындағы бұрыш ең бірінші сүйір болуы мүмкін. Если екі вектор арасындағы бұрыш, мынау альфа бұрыш, сенде сүйір болса, яғни 90-нан кіші болса, яғни 90-нан кіші деген 10 градус, 20 градус, 30 градус, әрине 0-ден үлкен градустарды айтады. Егер ол екі вектордың арасында бұрыш сүйір болса, онда екі вектордың скалярының көбейтіндісі сенде 0-ден үлкен болады. Ал енді екі вектордың арасында бұрыш доғал болса, ол мысалы А мен В векторының арасында бұрыш альфа және ол альфа сенде және ол альфа сенде 90-нан үлкен болса және 180-нен кіші болса, онда ол сенде доғал бұрыш болады. Яғни ол 90 мен 180-нің арасында жату керек. Нақтырақ жазатын болсақ, 90-нан үлкен және 180-нен кіші. Осы екі вектор арасында бұрыш егер осы аралықта жатса, онда ол доғал болады. Если доғал болса, екі вектордың көбейтінісі, яғни скаляр көбейтінісі сенде 0-ден кіші болады. Неге 0-ден үлкен, неге 0-ден кіші деп ойлайсыңдар? Бірінші өздерің жауап беріп көріңдер, ал біз болса жауап бере береміз. Нақты анау косинусын ширекке байланысты бір таңбасын сызып қояйық. Косинусын ширекке байланысты таңбасы. Косинусын ширекке байланысты таңбасы бізде плюс, плюс, минус, минус. 0 мен 90-ның аралығында болса, нақты анау 0 мен 90 болу керек қой. 0 мен 90-ның аралығында болса, онда ол нау сүйір бұрыш болса, онда таңбасы плюс. Ал егер ол доғал бұрыш болса, ол 90 мен 180 аралығында болады, дұрыс па? 90 мен 180 аралығында таңбасы минус, сол себепті 0-ден кіші.
Енді келесі, екі вектор арасындағы бұрыш, үшінші жағдай, ол тік болса қалай болады? Екі вектор арасындағы бұрыш тік болса, онда екі вектордың скаляры көбейтіндісі сенде 0-ге тең болады. Екі вектор арасындағы бұрыш тік болса, яғни A мен V векторының арасына бұрыш альфа болып, және альфа 90 градусқа тең болса, онда ол сенде екі вектордың скалярының көбейтіндісі 0-ге тең. Себебі екі вектордың скалярының көбейтіндісі деген A көбейтілген V көбейтілген косинус альфаға, сол косинус 90-да 0-ге тең ғой. Сол себеп екі вектордың скалярының көбейтіндісі 0-ге тең. Ал достар, мына жақта параллелограммның диагональдарының формуласы бар. Бізде параллелограммның диагональдарының формуласы деген ол қалай? Бізде мынандай формула бар. Параллелограммның обыкновенный формуласы. Бізде мынақта екі еселенген а квадрат қосылған б квадрат. Бұл тең болады параллелограммның диагональдарының квадраттарының қосындысына, дұрыс па? А минус а плюс бұның квадраты қосылған а минус бұның квадраты. Түсінікті ғой, бұл жақта анау мынау вектор а плюс б болады, себебі мына а мен в-ның қосындысы а плюс б, ал мынау а мен в-ның айырмасына тең болады мынау. Логично ғой, мысалы біз бағана қосынын айттық қой, мысалы а векторы болсын, мынау в векторы болсын, екеуінің қосындысы мынау а плюс б, мынау с векторы ғой, дұрыс па? Ал екі вектордың айырмасы деп мынаны айтады, а мен в егер бағыттары әртүрлі болса, онда мына вектор а минус б-ға тең болады. Түсінікті ғой. Сонда екі еселенген а квадрат қосылған б квадрат, яғни ұзындықтарының квадраттарының қосындысын екі еселегенде ол диагональдарының ұзындықтарының квадраттарының қосындысына тең болады. Дәл осы форма векторға қатысты, яғни ұбт-да кездесетін векторға қатысты есептердің көбісіне пайдаланылады. Сенде а мен в мысалы векторларының ұзындықтары беріледі, және бір диагональдарының ұзындығы беріп қояды да, ал екінші диагональдың ұзындығын тап дейді. Дәл солай орын-орнына қойып теңдеулерді шешкен сияқты шешесің. Түсінікті болса, осымен бізде вектор деген сабақ аяқталды. Қысқаша нұсқаша сіздерге түсіндірген мен Нұрғазы Сәрсенбекұлы, алдағы уақытта сіздермен бірге математиканың соңына дейін түсіндіретін және сіздермен бірге болатын сіздердің мұғалімдеріңіз. Ендеше сау сәлеметте болыңдар.